оқытушысы. Новый таңдаманы. Ал құрметті Қазақстан көрермендер, бүгін Павлодар облысы Май ауданы Қаратерек ауылына келіп, бір әріптесімнің қолдан істеген тракторын сіздердің назарларыңа ұсынып отырмын. Ол азамат енді Берік Төкенович мектепте мұғалім болып жасайды өзі. 19 өнер тамған, еңбек пәнінің мұғалімі. Бұл бірінші техника емес, алдында бір техника істеп, Москвичтің моторынан жасап. Екінші істеген. Бұл жетінші дейді, жетінші істеген техникасы. Біздің қазақ азаматтарында қолдан келетін істің бірі. Бұл істеген техникасы бәрі қолдан жиналған. Жигулидің мостары, алдыңғы артқы Жигулидің мосы. Рулевой колонка. Не қазір өзіне берем, өзі комментировать етіп шығады. Ал енді құрметті азаматтар, осындай көліктерді үйде жасау сондай қиынға түспейді, оңай және өте пайдалы. Бұл рамасы 10-шы швеллерден жасалған, стойка 12-ші швеллерлары, стрела 8-ші швеллер. Размерлері керек болса берейін. Алды арты ведущий, 4 ВД, 2 мост. Рулевой колонка Жигулидікі, мосттар Жигулидікі, классика. Коробка 5-ступка, тоже Жигулидікі. Ковш 100 литр, ашасы бар. Грузоподъемнысы 300 килограмм. Биіктігі, әперу биіктігі 2,5 метр. Мотор, двигателі Қытайдың моторы, Лифан. Артында прицеп тіркейтін фарко, мұна дейін бар. Өте оңай жасалады, қиын емес, ауылда бар дүниелерден жасауға болады. Осындай міне мини погрузчик шықты. Ал енді құрметті азаматтар, енді қазір жүріп көрсетеді, көтеріп алдындағы барлығын. Екі жарым метрге дейін биіктікке көтереді екен. Бұл енді қора тазалауға, шөп босатуға бір үйді қамтамасыз етеді.
Ал енді құрметті азаматтар, енді мұны насихаттай жүрмүдір. Қазақ азаматтарының қолынан келетін көрсетейік ел жұртқа. Ал рахмет.